қайырлы күн құрметті көрермендер, эфирде сәті түскен сұхбат хабары. Кеше Ақтөбеде Ақбида 2017 6-шы ауыл спорты ойындары басталды. Жарыс облыста алғаш рет өткізіліп отыр. Олай болса, біз бүгінгі хабарымызда осы республикалық Ақбида 2017 сайыс туралы айтатын боламыз. Студиямыздың бүгінгі қонақтарымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі спорт және дене шынықтыру комитетінің ұлттық спорт түрлері басқармасының басшысы Қарлығаш Рамазанова және Қазақстан Республикасы ұлттық спорт түрлері қауымдастығының бірінші вице-президенті Ерлен Оспанов бүгін студиямызда қонақта. Жоғарыда айтып өткеніміздей, Ақбида 2017 ауыл спорт ойындары біздің Ақтөбе қаласында алғаш рет өткізіліп отыр. Сондықтан бұл спорт ойын доданың өткізілуінде мән-маңызы Ақтөбе үшін үлкен зор екендігін жақсы білеміз. Дегенмен әңгімені алдымен елбасының үлкен мақаласынан бастайтын болсақ, мұнда болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында ұлттық құндылықтарымызды жоғары бағалау барысы жан-жақты айтылған болатын. Осы тұрғыда Ақбида атты ойындардың мән-маңызы қандай? Енді негізінен осы Ақбида ауыл спорты ойындары болып аталғандықтан өзінің атында көрінгендей жаңағы ауылдық жерлердегі спортшылардың деңгейін көтеру мақсатында өткізіледі. Ақбида 4 жылда бір рет өткізілетін өзі осы қазақ халқының жергілікті олимпиадасы ретінде есептеледі. Бұл тек бір ғана облыста өткізілмейді. Әр 4 жыл сайын әр облыста осы, мысалы, биыл Ақтөбе облысында өткізіп жатқан мақсатымыз осы Ақтөбе облысының ұлттық спортын сәл жоғары деңгейге көтеру. Бұның тағы да бір жақ қыры бар, мына спорт объектілерінің салынуы, я жаңағы ауылдың балаларының бір жерде жиналып өзара қарым-қатынасы осы облыстардың арасындағы. Енді негізгі мақсат сол ұлттық спортымызды жоғарылату, көтеру, насихаттау болып табылады. Енді өзіңіз айтыңызшы, спорт ұлттық спорт түрлері басқармасының басшысы ретінде соңғы 4-5 жылда осы ұлттық спорт түрлеріне бір үлкен ерекше назар аударыла бастаған сияқты. Қазіргі даму барысы қалай, көңіліңізден шыға ма, әлде әттеген-ай деген әлі де тұстары бар ма? Енді ұлттық спортымыз бұрыннан келе жатса да қазір даму деңгейі қазіргі осы кезде ғана байқалып отыр. Соңғы уақытта енді мына биылғы негізгі Қазақстанның үлкен тойы ретінде экспо мамандандырылған халықаралық көрмесі болды. Сол көрменің бағдарламасында ұлттық спорттан бірнеше халықаралық жарыстар ұйымдастырылды. Міне біздің Ерлен Әбілханұлы осы министрлікпен қауымдастықтың ұйымдастыруымен Жан Батудан халықаралық турнир өтті. Жан Бату дегеніміз біздің көне спортымыз. Содан кейін жаңағы аударыспақтан, көкпардан жарыстарымыз ұйымдастырылып отыр. Қазір ұлттық спортқа талап өте күшті. Сол себептен талап болған сайын оның деңгейі де өсе береді. Яғни даму барысы көңіл көншітеді. Бірақ та бұл жерде тоқтамай, біз одан ары дамыта береміз деп. Жан Бату деп қалдық. Әрбір қай спорт түрлерінде алатын болсақ, бұл біздің қазақтың қанында генінде бар деп айталамыз. Дәл сол қанымызда бар нәрсені қаншалықты жоғары деңгейде көрсете алып жүрміз. Бір кездері сәл көрінбей көлеңкелі тұстары болған уақыт бізге өз әсерін тигізді ме деген сұрақ туындайды. Біріншіден осы Ақтөбенің тұрғындарының барлығына ассалаумалейкум деп айтамын. Енді бұл Ақбида республикалық ойыны үлкен сипат алып отыр. Жаңа ғана айтып отыр Қарлығаш. Жаңағы 1600-ге жуық спортшы келіп отыр. Жалпы бүкіл 14 облыстан. Бұл жерде екі қала қатыспайды. Жаңағы енді қала тұрғындары ауылға жатпайды ғой, сондықтан Астана мен Алматы қатыспайды. Енді жаңағы өзіңіз айтып отқан бұл бұқаралық спорт болып жатыр. Негізі Ақбида да бұл жерде басқа спорт түрлері де бар. Мысалы ұлттық спортқа жатпайды, бірақ ана бұқаралық сипат алады дегендіктен, мысалы волейболдан, ішінде гір көтеруден деген сияқты, шахматтан деген сияқты сондай жарыстар да бар, арқан тартудан деген сияқты мысалы. Ал негізі бірақ ар жағындағы біздің мақсатымыз өзіміздің ұлттық спортымызды көтеру. Яғни мысалға айтайық, ұлттық спорт деген не? Көп адамдар түсінбейді ұлттық спорт деген екенін. Мысалға
дзюдо деген күресті алатын болсаңыз, дзюдо деген сөз қай ұлтты айтып тұр мысалға. Ойлан бастан айтады, елдер оны Жапон деп айтады, мысалға айтады. Сол сияқты біздің ұлттық спортымыз, ол қазаққа тән. Ол біздің жаңағы бес түрлі факторымыз бар деп айтамыз ғой, тарихы, діні, тілі, дәстүрі, ата мекен деп бесеуі келгенде сол дәстүріміз бұл біздің. Бұдан біз айырылып кете алмаймыз. Бұдан біз айырылсақ, қазақ деген сипатымыздан айырыламыз. Бұл біреуге ұнамауы мүмкін. Атпен шабады, ой, жаңағындай, атпен ғана жүру керек осы, басқа не дүниеміз жоқ па деген сияқты қып айтып жатады ғой біреулер. Оның ар жағында бұл жаңағы бұқаралық сипат алмағандықтың нәтижесі деп ойлаймын. Мысалы Қазақстан барысын кешелі бері көріп жатсыздар. Үлкен жаңағындай деңгейге жетіп халықаралық деңгейде мойындалып отыр. Енді біздің мына ұлттық спорт түрлері қауымдастығының міндеті, біздің басшылықтың міндеті, біздің жаңағы Қайрат Сатыбалдыұлы ұлттық спорт түрлері қауымдастығының құрметті президенті, сол кісілердің мысалы Бекболат Тілеухан ұлттық спорт түрлері қауымдастығының президенті, ол кісі парламент мәжілісінің депутаты, осы барлығының ойы, негізіндегі мақсаты мына ұлттық спортты үлкен деңгейге көтеріп, осы өзіміздің түркі тілдес мемлекеттердің ортасында негізі ойындарымыз ұқсас болып келеді. Бір кішігірім олимпиадамыз өткізсек. Ерекшеліктер бар деп, иә? Түрік олимпиадасын деп өткізсек деген ниетіміз бар. Негізгі межеміз осы қойылады. Өйткені бір нәрсені бастағанда алдыға үлкен мақсат қою керек. Оның мақсатымыз осы. Ал енді Ақбидайға тоқталатын болсақ, Ақбидай Ақтөбеде өтуі де бекен емес, жаңа қарлығаш айтып өтті. Бұл Ақтөбенің бір ерекшелігін айтып кетсең, ұлттық спортқа байланысты. Бұнда ұлттық спорт мектебі бар, арнайы мамандандырылған мектеп. Бұл, былайша айтқанда, жаңадан салынған мектеп. Ақмола облысында және де оңтүстік Қазақстан облысында да бар ұлттық спорт мектептері. Бірақ ол жерде бір ғимараттарды пайдаланып, ескі ғимараттарды пайдаланып сөйткенде, бұл Ақтөбенің ерекшелігі бұл жаңадан салынған ұлттық спорт мектебі деп арнайы соған бейімделген. Бұның бір жақсы ерекшелігі осы. Сондықтан бұл біздің жаңағы министрліктің де басты міндеті, спорт комитетінің де басты міндеті өзіміздің ұлттық дүниемізді жоғары көтеру. Бірінші алдыға мақсат қою. Одан кейін барып басқа олимпиадалық спорт түрлері, мысалы басқа олимпиадалық спорт түрлеріне келетін болсаңыз, ол басқа елдің ұлттық спорты да ол негізінде келген осы. Сондықтан біз осындай жаңағы мақсат қойып, осы ұлттық спортқа жаңағы осы Ақбидайға келген көп спортшылар біздің бір кішігірім Қазақстандағы өзіміздің бір жиналатын олимпиадамыз ғой. 4 жылда бір рет болады өзі. Соған дайындаламыз. Үлкен мереке болып жатыр. Енді бұған облыс басшылығы барлық жағдай жасап отыр. Осы білесіздер Мейірбек Мәшбекұлын қай облыста да болғанда, ол кісі Шығыс Қазақстанда болғанда әкім болған кезде өткен болатын. Ол кезде үлкен деңгейде өткен. Сол сияқты бұл жаңағы Ақтөбенің кеше ғана ашылуы болды. Негізі бірақ ойындар оның алдында басталып кеткен, өйткені үлгермейміз ғой. 16 күн жабу салтанаты болады. Енді бұл жерде спорт несімен кем болады? Спорт көрерменмен кем болады. Мысалы осы пайдаланып, жаңағы біздің тікелей эфирге шыққанымыз пайдаланып, сол жарыстарды көруге осы Ақтөбенің тұрғындарын, облыстың тұрғындарын шақырамыз, келіп көрсін, тамашаласын. Сонда біз әлгі тыңдаушысыз сөз едім деген сияқты, көрушісіз біздің спортымыз дамымайды деген сияқты осы мақсатта. Сосын жалпы бұқаралық сипат алу, ол сіз бен біздің еншімізде. Өзіміз балаларымызды береміз ба, бермейміз ба. Мысалға қазақты аттан түсірсең жеңіді деген сөз бар. Енді мысалы ұлттық спорт түрлері қауымдастығының мысалы құрамында бізде аттың жаңағы атпен байланысты спорттар түрлі. Біз енді көшпенді болғандықтан ол аттан кете алмаймыз. Біздің ұлттық дүниеміз көкпар, ол бізге тән, аударыспақ, ол бізге тән, теңгелу осы. Теңгелудің Азия чемпионы осы Ақтөбе облысынан шыққан Қалихан Байшымбаев деген өзіміздің кәдімгі осы ұлттық спорт мектебінің түлегі. Теңгелуден кәдімгідей өте мықты маман болып есептеледі. Мысалы жаңағы қазақша күрестің палуандары жақсы осы Ақтөбеден шығып жатыр деген сияқты. Сондықтан ұлттық спорттың әлде де иә бір нелер бар шығар, кемшін тұста ол қай спортты алсаңыз да солай болады. Енді мына жаңағына министрліктің тарапынан осы бұл енді біз федерация болғандықтан біз қоғамдық ұйымбыз ғой. Қоғамдық ұйымның тарапынан ғана жұмыс жасалмасын, мемлекеттің тарапынан қолдау көрсетілсін деп ұлттық спорт орталығы ашылды. Осы біздің үлкен жетістігіміз. Бұл былайша айтқанда барлық спорттардың армандайтын мекені ғой.
барлық спорт түрлерінде бұндай республикалық орталық жоқ. Барлық спорт түрлерінде жаңағы федерациялар бар, академиялар бар деп айтамыз. Бірақ бұндай республикалық бюджеттен тікелей қарасты, бұл біздің жетістігіміз, бұл министрліктің бізге жасаған жақсылығы деп айтуға болады. Енді осы орталық оператор болу керек негізінде, осы ұлттық спортты дамыту үшін. Бұған менің ойымша, біз енді ұлттық спорт түрлерінің қауымдастығымен, жаңа өзіміз айтқан Бекболат ағамыз бар, жаңа министр Арыстанбек Мұхамедиұлы бар, одан кейін өзіміздің ұлттық спорт директоры бар, Мұрат Қыпшақбаев деген. Осы барлығымыз бірлесіп, 5 жылға ұлттық спорт түрлерінің бағдарламасын жазып, осыны өкіметтен бекітіп, осыны бір қолдау табады деген үміттеміз. Негізгі жоспарымыз осы. Осы арқылы барып, бұқаралық сипат алмаса, бұл енді қазір өзіңіз айтқандай жаңағындай бір кемшін тұстары да бар. Мен мысалға өзім айтамын да, Жапон елінің өзінің ұлттық спортының қаншама түрін насихаттап тастаған өзінің елінде. Оларда жай ғана ұлттық спорттан мысалға бір мастерский атақ дейміз ғой, спорт шебер деген дәрежені алмасаң жұмыс қалмайды. Ол жерде ұлттық дүниенің бір нәрсені рекламаға көрсетпесең міндетті түрде ол рекламаға да өткізбейді мысалы. Дәріптеудің ар жағында үлкен саясат та жатыр, ар жағында ұлттық құндылықты көрсету де жатыр былай қараса. Біздің көрермендерімізге айтарымыз, хабарымыз тікелей эфирге, егер студия қонақтарына қояр сауалдарыңыз болса, осы бастан 22-11-55 байланыс нөміріне қоңырау шалуларыңызға толық мүмкіндіктеріңіз бар, хабарласыңыздар дейміз. Ақбидай ойындарына қайта оралатын болсақ, жаңа жоғарыда айтып өттік, 2000-ға жуық делегация 1600-дей қатысушысы бар, спорттың 14 түрінен сайысқа түсіп жатыр. Биылғы жылдың ерекшелігі қандай, бір жаңа спорт түрлері қосылды ма биылғы жыл? Биылғы жыл енді өткен Ақбидай ойындары оңтүстік Қазақстан облысында өткізілген болатын, онда 13 спорт түрінен болды. Енді биылғы жылғы ерекшелік ол мына жазғы президенттік көп сайыс қосылды. Оның бағдарламасында жүзу, алыс қашықтыққа жүгіру, қысқа қашықтыққа жүгіру, және ату, және де граната лақтыру осы 5 спорт түрі енген бағдарламасына. Енді бұны осы Ақбидай бағдарламасына қосу себебіміз жаңағы мүмкіндіктерін жоғарылату, қатысу мүмкіндіктерін. Ауылды жерлерде де қазіргі кезде спорт құрылғылары өте жақсы дамып келе жатыр. Сауықтыру, дене шынықтыру кешендері ашылып жатыр, соның ішінде бассейндер қарастырылып жатыр. Міне сол ауылды жердегі мамандардың еңбектерін ескере келе осында ұйғарымға келдік. Сол себептен жазғы президенттік сайыс қосылып отыр. Яғни осы жылы 14 спорт түрінен сайысқа түсіп жатыр. Яғни тағы бірі дүние қосылды, бір спорт түрі қосылды деп айта аламыз. Өзіміздің қазанатымызға қайта оралатын болсақ, кезінде ұлы философ деп айтамыз, бүгінде жазушы ағамыз Асқар Сүлейменов ағамыз айтқан екен, басқа ұлттың қайдан туғанын білмеймін, ол маймылдан жаратылсын кімнен, бірақ қазақ ол өзіміздің қазанатымыздан жаратылды деп. Яғни қазанат біздің ұлтымыздың мақтанышы, ұлтты біз қазанатсыз елестете алмаймыз деген ереже айтылады. Бүгінгі күннің қызығушылығы қандай? Көбіне біз бір қалталы азаматтарымыздың ғана бір әуесенетін дүниесіне айналғандай көреміз. Енді өзіңіз айтқандай азаматтар көп болады, көп болса, оның ішіндегі жігіттердің ішіндегі азаматы бір бөлек, жылқылардың ішіндегі қазанаты бір бөлек деген сөз бар ғой. Ең мықтысын қазанат деп айтқанда. Енді біздің енді бұл жерде кішкене тоқталатын болсақ, кішкене селекция мәселесі ғой. Ол жаңа біздің қазақ тұқымды жылқыларды былайша айтқанда осы Қазақстанда дамыту деп, осы Ақтөбенің өзінде мұғалжар тұқымы деп аталады. Сол жылқының тұқымын дамытамыз деген ниетте бар. Енді бұл жерде мындай мақсат, мен бүгін жылқыны жаңағы ауыл шаруашылығы министрлігі селекциямен айналысады дейміз, иә. Бірақ біздің қазіргі жылқы ұстайтын, мысалға, атбегілердің негізгі дені ағылшын тұқым жылқы ұстайды. Олар енді былайша айтқанда шетелден әкеледі, сосын бәйгеге қатыстырады. Ал біздің көкпарға пайдаланатынымыз негізі қазақ аттары емес. Шатыс полукровка деп айтамыз, біз негізі шатыс болып келеді. Сол ағылшынмен шатыс болады, арабпен шатыс болады.
бір қазақ жылқында сатысып болған, соны жарайды. Сосын дейін, негізгі дейін айғырлар шабады тек қана көп. Басқа аттар жарамайды. Енді жаңағы бәйгеге келетін болсақ, бәйгеде мысалға республикалық алтын тұлпар деген жылында осы биыл 4-ші рет өтіп отыр, Астанада өтті 3-ші қыркүйекте. Осы 51 шақырымға арналған кәдімгідей аламан бәйге. Бұл бәйгенің мақсаты қазақ тұқымды жылқылардың сұрыптығын өткізу. Яғни біз ұзаққа шаптыру, сол арқылы өзіміздің қазақ тұқымдар дамыс екен, өзіміздің қазақ аттар дамыс екен, ауылдың аттары қосылса екен, шетелден әкелген 10 000 50 000 доллар жылқылар емес, және қарапайым өзіміздің қазақ аттар шапса екен деген ниет болды. Енді бұл жерде жаңағы осы 4 жыл бойы қатысқанда таза қанды аттар алды деп айта алмаймыз негізі. Негізінде осы біздегі таза қанды мен шатыс, бірақ осы жергілікті тұқым дейміз, дамар үшін деп аталады, осы жерде өскен Қазақстан. Сондай аттар алып келе жатыр. Осы арқылы біз қазіргі жағдайда мысалы таза қазақстандық жылқыдан орын алып жатыр деп айтуға болады. Осындай негізгі жобаларымыз бар, жоспарымыз. Енді халықаралық аренада мысалы бәйге түрлерін дамытамыз деп тоқтайтын болсақ, ол уже былайша айтқанда үлкен даму жолына түсіп, селекция жасалып, бүкіл жаңағы тотализаторы бар, басқасы бар, ол уже дамып кеткен әлемде. Енді біз өзімізге тән қазақы бәйге, аламан бәйгеміз бар, құнан бәйгеміз бар, жорға жарысымыз бар. Осылардың барлығын дамытуымыз керек қой. Ол біздің ұлттың дүниесі. Өйткені бізге ол қазаққа ғана тән. Біздің қазақта бәйге бар екенін білеміз. Оның жаңағы құлагердің шапқанын бәрі біледі. Мысалы, өздеріңіз білесіздер. Осының барлығы жаңағы насихаттың деп ойлаймын негізінде. Кем болғандықтан осыған келе алмай жатырмыз. Бірақ биылғы жылы экспоның жаңағы айтып отқан қарлығаштың экспо халықаралық көрмесінің аясында көп бәйге өтті негізі Астанада. Өте көп бәйге өтті. Биыл бәйгешілердің айтқанындай, биыл бәйге жауған жыл болды деп айтты ғой. Экспоның да бір өзіндік үлкен оң әсерін, бұл ұлттық спортымызға да әсерін тигізді дегіңіз келіп тұр ғой. Бұл жерде ұлттық спорт түрлері басқармасы тарапынан осы дүниені ат спортын дамытуға қандай жұмыстар жасалып жатыр? Енді біз негізінен осы ұлттық спортты дамытумен, осы ұлттық спорт түрлері қауымдастығымен қосарлана жұмыс жасаймыз. Қазіргі кезде осы ат спортынан көптеген жарыстарды ұйымдастырумен айналысамыз. Бірақ та бұның бәрі тек қана министрлік тарапынан ғана емес, қауымдастықтың облыстық ат спорты федерацияларының көмегімен, жаңағы ұлттық спорт түрлері орталығының көмегімен бірге атсалысып, осындай жарыстардың санын көбейту арқылы біз осы дамытумен айналысып отырмыз. Бұл әңгіменің түбінде жалпы жылқы малын көбейтуде тұрған сияқты, бұл жаңа сіз айтып отырғанда тек спорт министрлігі емес, ауыл шаруашылығы министрлігі. Кей бір уақытта жылқы мал тіптен бізде жоғалып кетті, азайып кеткен сан. Қазір енді қойдың ішінде өзінің бір селекциялық жұмыстары арқылы қазақы Еділбай қойы деп жатамыз біздің Ақтөбеде. Сіз айтып отырғандай Мұғалжар жылқысы, иә, дәл осы дүниелерді біз дамыту арқылы бір емес кешенді түрде жасауымыз керек сияқты мұндай жұмыстарды. Не қол байлау болып отыр осы тұста? Қол байлау жоқ қой, кереметтей. Мысалға өзіңіз айтқандай, мысалы біздің ұлттық спорттың, ұлттық ат спорт түрлері деп айтамыз ғой, бұл бөлек. Және де олимпиадалық ат спорт түрлері бар. Оның да федерациясы бар. Олдан ол жерге кіретін конкурс дейміз, выиска, троевой деген үш түрлі спорт түрі кіреді. Оған біздің Қазақстанның көптеген аттары бар қатысып жүрген. Осы күнде Ашхабадта өтіп жатқан ойындардың ішінде де бар қатысып жатыр конкурстан. Сол сияқты өзіңіз айтқандай, бұл жануарға байланысты болғандықтан міндетті түрде өзіңіз айтқан кім ауыл шаруашылығы министрлігімен бірлесе жұмыс істейміз. Ол ветеринарлық селекция жұмысы бар, басқа жұмыстар бар. Ол міндетті түрде бірге жүру керек. Енді бұл жұмыс басталып жатыр. Екінші, бұл бір кездері жүрген жұмыс.
тоқтап қалған деп айтуға болады. Енді алдыға қарай жылжыту жүргізу біздің еншімізде деп ойлаймын. Осы ұйымдар ертеңгі күні қосылып, негізінен биылғы шарамыз енді ұлттық спорт маусымдық болғаннан кейін маусымымызды осы ақбидай ойынымен аяқтаймыз. Содан кейін енді қағаз жұмыстарымен айналысу керек болады, өйткені осы ұлттық спорт бойынша қазіргі күні ережелеріміз де аздау болып тұр. Сосын даму бағдарламасы да сәл шикілеус. Сол себептен қазіргі енді алдағы міндетіміз осы ережемізді дұрыстап, жаңа талаптар, міндеттер, мақсаттарымызды дұрыстап, мемлекеттік органдар арасында келістіру жұмыстары жүргізілетін болады. Енді ол бір күндік жұмыс емес. Сол себептен бағдарламамыз негізі 5 жылға құрылатындықтан, сол кезеңдік бағдарламаны кезеңдік орындау арқылы біз ақырын осындай нәтижелерге жетеміз деп ойлаймыз. Жаңа жоғарыда айтып өткенімізде ұлттық спорт түрлері дегенде ат спортын бөліп жара алмаймыз ғой. Дегенмен осы тұста жылқы малының санын көбейту, оны асылдандыру бір бөлек мәселеде, бұл жерде спортты дамыту барысында кадр мәселесі тағы бір үлкен проблема. Бұл жөнінде. Енді оны дұрыс айтып өттіңіз. Осы жаңағы мамандарды дайындау мақсатында Алматыдағы туризм және спорт академиясының жанында ұлттық спорт кафедрасы ашылған болды. Сол жерде арнайы мамандар дайындалып отыр. Олар кәдімгі студенттер алынып, ол жерден шыққан мамандар, айтамыз ғой, жаңағы өзіміздің ұлттық спорт мектептерінде жұмыс жасап, сондай бір жетістікке жетіп отырмыз. Және де мына Астанадағы Евразиялық университеттің жанында ұлттық спорт орталығын ашып, бұл жерде де мамандар дайындаймыз деген ұсыныс бар қазір. Ерлан Бәтташұлы Садықов мырзамен осыған байланысты келіссөздер жүріп жатыр. Енді бұл бір жағынан. Екінші жағы, өзіңіз айтқандай, біздің өз спортшыларымыз бар ғой. Қазіргі ұлттық спорт дайындайды. Ол спортшылардың барлығы айналып келгенде барлығы маман шетінен. Енді мысалы атқа мінбейтін қазақ жоқ деп айтады ғой. Бірақ осы күні айтар едім, осы студияда отырған үшеуім 4-5-емізіміз қаншамыз қашан міндік екен еске салатын болсақ, қазір осы іштеріңізде менің мінген шығармын деген жақын болсақ, осындай міне ғой. Сондықтан бұл атқа мінуді жаңағы қазіргі деңгейде, мысалы Ақтөбенің өзін алатын болсақ, Ақтөбенің өзінде ұлттық спорт мектебінің жанында ипотерапия деп айтамыз, сал ауруымен ауырған балаларға арнайы курстар өтеді. Ол балалар жаңағы емдік қасиеті бар дейді ғой. Яғни ауру балалардың өзі сөйлеп кеткендері бар, осыған жүрген арқылы жүріп кеткендері де бар деген сияқты. Енді бір жағынан әрине жақсы ғой, сауаптысы деп айтамыз, бірақ сол деңгейіміздің төмен түсіп кеткендігі ауру балаларға ғана қажет болып қалып жатыр да аттар. Жылқыға мінуіміз, атқа мінуіміз. Сонда сау балаларымыз неге барып мінбейді? Яғни ауырғанда ғана барып мінуіміз керек па? Міндетті түрде, яғни сау бала барып мінсе ол жақсы болады деген сөз ғой, денсаулығына қаншалықты пайда болады. Өзінің жаңағы ұлттық гені, коды ашылады. Мысалға айтамыз, бір поло деген ойын бар да, өзі шетелде ойнатылады. Яғни біздің Қазақстаннан шыққан деп айтып тарихы негізі шөген поло деп аталады. Осыған біздің қазақ балаларды, көкпаршы балаларды алған жұмысқа. Сонда олар айтады, ана Аргентинаға барып жарысқа қатысты ғой. Сонда Аргентинаға барып жаңағы біздің аттар бүйтіп жүрген кезде балалар құламайды осы үстінен атты, таң қалады екен да. Сосын ер тоқымды алып тастапты, ал былай көріңдер, олай да құламай қойған ғой, сөйтсе айтады дейді. Не деген сендер, сендер мынау өзі жабысып, атқа жабысып туғасыңдар ма сендер деп айтады дейді да. Енді біздің ауылдың балаларының барлығы осындай болу керек қой негізі. Ауылдың балалары болсын, қаланың баласы болсын, мысалға қазір осы Ақтөбеде сондай бірақ орталық бар. Сондайдың орталықтың бірнешеуін ашылса, ол былайша айтқанда доступный болатын болса, және де осы мемлекеттік қызметтегі болсын, басқа қызметтегілерге, мекемедегілерге болсын міндеттелсе,
Енді осы жерде мен сөзіңізді бөлейін. Бүгінде осы ат спорт федерациясында болсын, ұлттық спорт түрлерін дамытып жүрген азаматтарымыз болсын, тіпті жаңағыдай ағылшынның атын мыңшаман долларға сатып алып келген Ақтөбеде де қалталы азаматтарымыз бар. Түп төркіні негізі ауылдан шыққан кезінде атқа мініп өскен қалталы азаматтарымыз, ағаларымыз. Ал бүгінгі асфальтта өскен балалар қаншалықты атқа деген олардың қызығушылығы болады деген сұрақ туындайды. Өйткені өздеріңізге белгілі, қазір урбанизация мәселесі ауылдың тұрғындарының пайыздық көрсеткіші мен қала тұрғындарының пайыздық көрсеткішін салыстыруға болмайды. Бұл сіздерге қорқыныш әкелмей ме? Ат спортын біз дамытамыз, осы ұлттық спорт ойындарын дамытамыз деген тұрғыда дәл осы үлкен проблема болып алдымыздан шығатын сияқты. Менің ойымша қайта қаладағы жастар бұл мысалы біздің мүмкіндігіміз қалада жасасақ, атқа міну мүмкіндігі. Онда олар көп келеді деп ойлаймын. Біз өзіміз жағдай туғыза білуіміз керек. Жағдай туғызбағанбыз. Жағдай туғызбағанбыз, біріншіден, екіншіден талап қоя алмаймыз. Талап қойсақ, жағдай жасасақ, бұның бәрі дамиды. Мен қазір бәріміз қой жылқы, қазақ жылқы мінезді деп айтамыз, жылқыны жақсы көреміз деп айтамыз. Бірақ жақсы көру деңгейіміз қазақ артадан аспай отыр ғой қазір. Дегенді ғана жақсы көреміз. Шынында солай ғой. Ал осы мықты жаңағы өзіңіз айтқан бизнесмен жігіттер болсын, басқа қалталы жігіттер болсын, үйлерінде неге ат ұстамасқа, неге осындай орталықтар ашпасқа? Бұл енді бір кәсіпкерлік деңгейден қарайды да әрине барлығы. Пайдасы бар ма, жоқ па деген сияқты мақсат. Бірақ пайдасы ұлттың қуатында жатыр ғой. Біздің генімізде жатыр. Осының барлығын жоғалтып алсақ, ертең біз кім боламыз? Ана қазақты аттан түсірдім деген сөз, жеңдім деген сөз. Біз қазір түсіп тұрмыз, өкінішке орай. Мүмкін уақытша түсіп тұрған шығармыз деп ойлайық, иә? Соңғы уақытта біздің дәрігер мамандарымыз, диетологтарымыздың өзі қымызды ішу, әсіресе саумал ішу үрдісін соңғы 4-5 жылда тіпті құрғақ жылқының сүтін пайдалануды бір үрдіске айналдыра бастады. Жаңа сіз айтып өткендей, сал ауруға шалдыққан балаларда жылқы малына деген жалпы қызығушылық артты. Ол өте қуанышты жағдай. Дегенмен жылқының жанын түсіну деген ол бір бөлек. Сол асфальтта өскен балаларымыз сол жылқының жанын қалай түсінеді екен. Сонау құлагер поэмасындағы Илья Жансүгіровтің қаншалықты сол құлагерге керемет өзінің жанын берген соншалық құсадан өліп кете жаздады ғой Ақан Сері атамыз. Енді ол қазіргі жағы атап өткенде ғой, өзіміз мемлекеттік бағдарлама жасасақ 5 жылға деген. Оның 5 жыл көреміз, апробациядан өткіземіз, одан ары қарай созармыз. Мүмкін бұл үкіметтің қаулысы мемлекеттер. Одан кейін айтайық, заң болар ұлттық спорт түрлерінен шығатын. Өйткені негізгі межеміз осы деп есептейікші. Мына басқа мемлекеттерде ұлттық спортқа арнайы заң бар. Ұлттық спорттан шыққан. Сондықтан біз мемлекеттік деңгейде негізі халыққа көмектесу ғой енді үкіметтің міндеті. Осы халыққа көмектесу міндетінде міндеттеуіміз керек деп ойлаймын. Ұлттық спортпен айналысуды міндеттеу керек деп ойлаймын. Тоғызқұмалақпен айналсын. Біреу атқа отырғысы келмесе, қазақша күреспен айналсын. Тоғызқұмалақ деген өзі мына әлем халықтарының осы жаңағы дойбы, шахмат сияқты ойындарының ішіндегі бірінші орында тұр тоғызқұмалақ Қазақстанда. Ал тоғызқұмалақтың математикалық жаңағы математикадан жақсы білген бала математикасы өте жақсы дамыған болады. Өзі Абай атамыз тоғызқұмалақтан ешкімге жеңілмеген. Мысалы. Ал енді әр спорт түрін алатын болсақ та, ұлттық спорт түрлерінің өзіндік мықты ерекшелігі бар ғой. Асық ойнаудың, асық атудың өзін дәлдікті, мергендікті көрсетеді деп жатамыз. Жаңағы сіз айтып отқандай, дойбы ойнаудың өзі, ол да өзіндік бір математикалық ерекшелігі. Ал ат спортында қандай ерекшелік береді? Енді адамның мінез құлқына өзіндік ерекшелік әкелетіндігін біз жақсы білеміз, иә? Баяғыда иә, сөйтіп айтады екен, бір ақсақалдың екі баласы болады екен. Біреуінің мінезі кішкене жуастау болады, біреуі кішкене шорқақтау болады деген сияқты. Сол екеуінің біреуін алып қойға қояды екен де, біреуін алып жылқыға қояды екен деп. Неге қояды дегенде, ана мінезі кішкене шәлкестеу, қойда жүрсе жуас болады қой сияқты. Қой бақтырып қояды екен. Ал қайда мінезі жуастауды жылқыға қояды екен. Кішкене болсын, жігерленсін, қайратты болсын деген сияқты қояды екен. Сондықтан жылқымен айналысқан біздің көкпаршыларымыздың ішінен алайық. Мына қазіргі тенденцияға көріп отырсыз ғой, көптеген бір
кенебір еркек сипат алмайтын да балар бар ғой. Осындайлар біздің көкпаршының арасында жоқ, мысалы. Өте керек дүние. Жігерлендіру, мысалы. Жігіттіктің бір символын көрсету, мысалы. Біз көкпаршылар палуан деп айтамыз. Одан бөлек, мен сізге айтайын, осы ат белгілердің ішінде мен байқағаным енді өзімнің. Мүмкін мен қателесерім, жомарттық бар деп ойлаймын. Көбінде жаңа бір біріне жылқы сыйлап жіберу. Ол байлықтан аста төктіктен емес, жомарттықтан дейсіз ғой түп төркінде. Сол орыс, жаңағы орыс мінезді болса да, бірақ анау түртіп көріп жүргенде артында ген оянып кетті ғой, қазақтың ген. Жаңағы жомарттық, парасаттылық, мысалы осындай нәрселерді көріп жатырмыз жылқымен айналысқан. Өзіңіз енді бір тікелей ат белгілерімен бір отырыста көрсеңіз, өзіңіз көп нәрсе үйренесіз. Мен өзім мысалға осы ұлттық спорттың саласында келгенде көптеген ат белгілерді көріп өзім таңғалған жайларым бар. Яғни бұл қанымызда, генімізде бар дүниені ұлттық спорт түрлерін дамыту алдағы күннің мақсатында. Олай болса, міне күні кеше басталып кеткен Ақбидай 2017 6-шы ауыл спорт ойындары өз дәрежесінде өтсін дейміз. Алда 16-шы қыркүйек күні жабылу салтанаты өтеді. Өте жоғары деңгейде өткендігін қалаймыз. Құрметті көрермендер, осымен біздің бүгінгі сұхбатымыз аяқталды. Эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.